Всем привет, с вами Ярославль Ninja 2. И сегодня был дождь. Қазақша айтқанда кеше ақтауда жаңбыр жауды. Құрытқандай жаңбыр. Ар жақта хангелер үйі бар. Қазір біз хангелерді күтеміз. Мен әділ достым бар. Бірден бастатын бір магазинде тұрмын. Анақта Нұр деген магазин. Міне бұл жаңбыр жауды. Кешеден бері бізде достардың бәрімізде выживание болды. Жауынға. Біздер көп өттік. Солай. Сіздермен болған Ярославль Ninja 2.